әлеуметтік міндеттемелер толық орындалады. Алдағы 3 жылдық бюджетте әлеуметтік сала шығындарын ұлғайту көзделіп отыр. Еуропа сенімді серіктес. Қазақстан Еуропа кеңесінің халықаралық бастамаларын қолдайды. Қазақстанда кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыс өршіп тұр. Биылғы 10 айда осындай қылмыс саны 10%-ке өскен. Армағайын эфирде Сенат сөзі бағдарламасы. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды студиямыз. Мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелері толық орындалады. Алдағы 3 жылда әлеуметтік сала шығындарын ұлғайту көзделіп отыр. Сенаторлар 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы және Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2022-2024 жылдарға арналған кепілдендірілген трансферт туралы заң жобаларын қарады. Жалпы 2022-2024 жылдары әлеуметтік салаға 26,7 триллион теңге бөлінеді. Бұл көп түгін әлеуметтік мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Ең бастысы әлеуметтік төлемдерді индекстеу мұғалімдердің, дәрігерлердің, бюджет қызметкерлерінің және басқа да салықтағылардың жалақысы көтеріледі. Сонымен қатар көп түгін әлеуметтік нысандар салынады. 3 жылдық республикалық бюджет корона дағдарыс салдарын еңсеру үшін жалпы ұлттық басымдықтарды іске асыруға және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қойған міндеттерді орындауға бағытталған деп атап өтті Сенат төрағасы. Алдағы 3 жылға арналған бюджет негізінен қайта қалыпқа келуге және дамуға бағытталып отыр. Биылғы президентіміздің жолдауында пандемиядан кейінгі кезеңде экономиканы қалпына келтірудің нақты міндеттері белгіленді. Өнеркәсіптің тиімділігін арттыруға, өңірлерді дамытуға, халықты алаңдатқан өзекті әлеуметтік мәселелерді шешуге қатысты да мақсат міндеттер айқындалды. Алдағы 3 жылда бюджеттің негізгі бөлігі әлеуметтік салаға бөлінеді. Тарқатып айтсақ, 2022 жылы шығыстардың 50,8%, ал 2024 жылға қарай 59,8% аталған салаға бағытталады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес елімізде экономиканың өсуі мен азаматтарымыздың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған 10 ұлттық жоба қабылданған болатын. Сенаторлар осы ұлттық жобаларды іске асыру үшін бөлінетін бюджет қаражатын тиімді пайдалану қажеттігін атап өтті. Сонымен қатар сенат депутаттары республикалық бюджетке түзетулер енгізуді ұсынды. Бұл бюджет әлеуметтік бюджет деп айтуға болады. Сондықтан да педагогтардың жалақысын көтеру, медицина қызметкерлердің жалақысын көтеру және де мәдениет саласы қызметкерлерінің, мұрағатшылардың, азаматтық қызметкерлердің жалақысын көтеруге қарастырылып отыр. Өңірлерде проблемалар жетерлік. Облыстардың жартысында ауыл жолдарының жағдайы сын көтермейді. Елді мекендерді газдандыру 33% деңгейінде. 850-ден астам ауылдарда бірде-бір медицина мекемелері жоқ. Әрине, өңірлерді дамыту, соның ішінде ауыл аймақтарды дамыту бір ғана бағдарламамен шешілмес. Оған көп деген маңызды көп салалы жұмыстар атқарылу керек. Ауыл халқын титықтатқан тағы бір өзекті мәселе бар. Ол ауыз су. 2020 жылға қарай барлық елді мекенді сумен қамтамасыз етеміз деген мақсат болған. Бірақ діттеген жоспар орындалмай қалды. Қазір елімізде 700 мыңнан астам адам қара суға зәру. Сумен жабдықтау жүйелерінің 50% әбден тозған. Бүгін сенаторлар бірқатар өзекті мәселелерді көтерді. Оның ішінде ауыл тұрғындарын сумен, интернетпен қамтамасыз ету, фельдшерлік пункттер желісін кеңейту мәселелері сөз болды. Осы орайда үкімет мүшелерінен бүгін депутаттар көтерген барлық мәселелерді ескеруді сұраймыз. Ал мемлекет кепілдік беретін қарыз бүгінде 1 триллион теңгеге жетіп жығылды. Жыл бастан бері ол шамамен 125 миллиардқа өскен. Сонымен сенаторлар заң жобасының негізгі нормаларын қолдап, қаражаттың бір бөлігін нақты өңірлік проблемаларды шешу бағыттауды ұсынды. Және 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын мәжіліске қайтарды. Қазақстан Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясымен арадағы сындарлы диалогты одан әрі дамытуға мүдделі. Бұдан бөлек түрлі бағыттар бойынша ынтымақтастық орнатуға да дайын. Бұл туралы Қазақстан парламенті сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының төрағасы Рик Демспен кездесуде айтты.
Кездесуде тараптар екі жақты ынтымақтастықты арттыру, Қазақстандағы саяси реформаларды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету және адам құқықтарын іске асыру мәселелерін талқылады. Сондай-ақ біздің еліміздегі саяси жүйені одан әрі демократияландыру мәселелері туралы пікір алысты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен жүргізіліп жатқан саяси реформалар стратегиялық сипатқа ие. Аталған бастамалар саяси жүйені одан әрі демократияландыруға, оның ашықтығын қамтамасыз етуге, саяси бәсекелестікті арттыруға, азаматтардың құқықтарын іске асыруға қажетті жағдайлар жасауға арналған, деді Мәулен Әшімбаев. Сенат төрағасы Қазақстанға Еуропа Кеңесі парламенттік ассамблеясымен ынтымақтастық аса маңызды екенін де атап өтті. Біздің еліміз Еуропа кеңесінің бірқатар халықаралық бастамасын, сондай-ақ қазіргі заманға мемлекеттердің тұрақтылығы, өркендеуі, қауіпсіздігі мен экономикалық даму үшін қажетті негізгі шарттар саналатын әмбебап құндылықтарды, демократияны, адам құқықтарын және заң үстемдігін қолдайды. Қазақстанда кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыс өршіп тұр. Биылғы 10 айда осындай қылмыстың саны 10%-ке өскен. Өкінішті әрі қорқынышты. Енді бұл қауіппен қалай күреспек керек? Әлде заң әлсіз бе? Сенатта кәмелетке толмағандарға қатысты құқық бұзушылықтардың алдын алу және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Жалпы елімізде соңғы жылдары балаларды асырап алу тетіктерін жетілдіруге, өмірде қиын жағдайға тап болған балалы отбасыларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін дамытуға бағытталған заңдар қабылданды. Сенатор Владимир Волковтың айтуынша, кәмелетке толмағандарға қатысты жыныстық тиіспеу жөніндегі қылмыстар үшін жауапкершілікті қатаңдатуды және кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алуға бағытталған шаралардың тиімділігін арттыруды көздейтін ережелер қабылданды. Дөңгелек үстелге қатысушылардың айтуынша, балаларды және олардың құқықтарын қорғау жөніндегі қабылданып жатқан шараларға қарамастан, кәмелетке толмағандарға қарсы, оның ішінде әлеуметтік желілер арқылы жасалатын қылмыстар өзекті проблемалардың бірі болып тұр. Сондықтан балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде алдын алу шараларын күшейту қажет. Бұл мәселеге мемлекет қана емес, сондай-ақ үкіметтік емес ұйымдарды, тәуелсіз құқық қорғау институттарын, сондай-ақ ата-аналар мен балалардың өздерін тарту маңызды. 2021 жылдың 10 айында кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыс саны 10.6%-ке өсіп 1873-ті құрады. Оның ішінде кәмелетке толмағандарға тиісуге байланысты 849 қылмыс тіркеліп, жыныстық қатынасқа қатысты жасалған қылмыстар 5.7%-ке өскен. Ішкі істер министрінің орынбасары Мұрат Баймұқашев мұндай қылмыстардың алдын алу қиын екенін айтып отыр. Өкінішке қарай, заңның осал тұсын пайдаланып, жазадан құтылып кететіндер де бар. Қайырымдылық қоры қамқоршылық кеңесінің мүшесі Диана Ерланның айтуынша, кәмелетке толмағандарға қатысты жасалған қылмыстардың 3-тен 1-і тараптардың татуласуымен аяқталады екен. 2020 жылы 140-шы бап бойынша қатыгез қарым-қатынасқа байланысты 35 қылмыс, оның ішінде 11 жағдай тараптардың татуласуына байланысты тоқтатылған. Сондықтан ол қолданыстағы заңнамаға түзетулер енгізуді ұсынып отыр. Ұсынылып отырған түзету қинаумен және қатыгездікпен қараумен байланысты қылмыстық істер бойынша тараптардың татуласуын болғызбайды. Ал сенатор Ләззат Сүлеймен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде және суицид пен буллингтің алдын алуға күш біріктіріп, заңнамалық тұрғыдан тиісті шешімдерді қабылдауға міндеттіміз, деді. Ең бастысы интернетке байланысты. Интернетте қазір балалар көп отырады, олар интернеттен және пайдалы білімді де мәселелерді алып жатыр. Сонымен қатар негатив төгіліп жатыр. Ол жерде зорлық, зомбылық, порнография, проституция, қылмысқа шақыру деген сияқты дүниелер балаларға осы ақпарат жетіп жатыр. Оны өкілетті органдар ондай сайттарда жауып жатыр, бірақ ол толастамайды. Ал оны қабылдаған біздің балалар, жастар қазір оны бір өмірдің көрінісі, бір тәртібі ретінде қабылдап, ментальді түрде өзгеріп жатыр. Бұл жерде заңнамалық жағынан да реттеу керек, өкілетті органдар тиісті шара қабылдау керек, ата-аналар да өзінің балаларына ие болу керек. Дөңгелек үстел қорытындысы бойынша балаларды қорғауға және құқық бұзушылықтың, оның ішінде кибер кеңістіктегі құқық бұзудың алдын алуға бағытталған мемлекеттік органдарға арналған бірқатар ұсыныстар әзірленді. Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.